Күн яхшы болсын бәле. Радио тыңлаучылар эфирде Карашай Шеркеш үкмөтлүк телерадио компаниясының Ногай бөлүгү. Микрофонның алдында журналист Алимат Матакаева. Баслайбыз тарыхтын бетлерин актарып деп аталган радио берүүбүздү. Күн жакшы болсун баалы радио тыңдаучулар, бүгүн биздин студиябызга сыйлык коноктор келгендер. Дагестандан биздин белгилүү алимибиз Даниил Кадырниязов, эм Нефтекум районунан, одо биздин белгилүү адамыбыз Суйунов Анвар. Кош келдиңиз. Бек сүйүнөмүз бүгүн сонда сыйлы коноктор бизге келгенине. Эми албетте биздин ар жолугуштун башка жактан келген ногойлор, биздин башка региондордон келген ногойлор менен биздин жолугуштарыбыздын мааниси бир. Ол тилди сактоо, маданиятты жандандыруу, тарыхыбызды, үлкөн улуу тарыхыбызды издеп, чөплөп, тырнап чыгарган затларыбызды халктын алдына салуу болот. Сотума, бүгүнкү күндө мына биздин ногой халкыбыз башка региондордо жашайт, ногой халкларыбыздын Аллеры кадиды, кайды яңылыклар болады маданият, илмилек яшауында. Сизге сөз, Даниил. Кеткен жылдын ызында биздин милет биледир, Сарайчыкта конокто болдук. Сарайчыкты билесиз, биздин бас калабыз эди. 200 жыл Ногой ордадын алдын маңгит журттун Сарайчыкта болдук. Маданият күндөрү Озду Атырау областында бизди чакырдылар, үлкөн делегация болуп бардык ногойлор. Ар бир барган делегация өзүнүн өнөрлөрүн көрсөттү. Биздин художниктер, биздин поэтлар, ятлауларын айтты. Оларды, казактарды биз ногой культурасы менен таныстырдык. Кайтып жолуктуларды эмне зат кызыксындырды да оларды? Бек кызыксынып, бек шат алып бизди, бек эс берди бизге, биздин келгенибизге. Үйкөн зал дайымда толу болот эди биз барганда. Биринчи күн алар бизге концерт көрсөттүлөр, өзлөрүнүн концерттерин көрсөттү. Биз да бек кызыксынып карадык. Экинчи күн биз өзлөрүбүздүн художникларыбыз картиналарды выставить эттилер. Фото выставка болду. Сонда биз баарыбыз да бардык. Фойе үйкөнүн затында толу эди, казактар көп келди. Ногай маданиятынын күнлөрү Казакстанда сотумо сүтүп аталган. Ногай маданиятынын күнлөрү. Биздин ногойлор заталып баргандарды, кимлер баргандарды, элчиликтин ичинде кимдер кирген эдилер? Биздин художник, белгилүү художник Алибек Койлокаев, да, Алибек Койлокаев барды. Фото выставкада көрсөттү Никита Орзакаев, да, солай-солай. Асау агайыбыз акын, Албия агайыбыз акын. Олар көрсөттүлөр өзлөрүнүн өнөрлөрүн, ногой бурунку ногой ырларды ырладылар. Бек казактар кызыксынып карадылар. Мен көрдүм, что бурунку бар ичинде оларда ногойдон чыккан казакка кошулгандар, олар көрүнүп туруп прямо көз караудан көрүнөдү. Албетте бар казактар да оларда билинеди. Булай айтып болмайды, ана казакпан ногой бир халк деп ондай зат айтып болмайды. Негизинен казактар казак. Ногайлар ногай. Элбетте биз өзүбүздүн халкыбыздын өнөрүн көрсөтпөй шалыстык. Экинчи күн круглый стол деп болду. Сонда биз ар бирибиз сөйлөдүк, ногойдун себеп айттык, тарыхын айттык. Даниил агай ар утуп айтты ногойдун тарыхын. Мен де ошо кошканым, военно-политический государство болгонун көрсөттүм мен аларга ногойлор, ногой арда. Ногой арда, былай карасам, о правопреемница Золотой Орды. Сол Золотой Ордадын орта жерлеринде ногой ордабыз, ногой өкмөтүбүз жерленди. Ногойдун бас каласы Сарайчык. О тек ногойдун бас каласы болгон. Башка бир халктыкында болгон жок. Сонда биз айттыганда билдирдик. Ногой өкмөтүнүн военно-политический структурасын мен аларга түшүндүрдүм. Алар аны билмейт эди. Ногойда болгон 10 сан ногой. 10 сан ногой орто. Алар 100 000 аскер салатан болгон. 7 сан ногой болгон. Ал сол кол. 70 000 аскер салатан болгон. Ауыр майтак. 10 кол ерчикүл ордасы.
тоже 70 мың солдат болған әскер. И ембойлық. Ембойлық ордасы о ембасуының оң ягасында жерлескен біздің ноғайларымыз. Олар ноғай өкіметін күнтуар межасын қарап тұрғандар, сақлап тұрғандар. Ondan da başka altı orada olan bizde. O kabala majalarını karab tırgan Noğay hükümetin. Solarda biz onlara yetkerdik. Yetkerdik kayday arullar bolgan, taypalar bolgan Noğaylarda, her bir orada da. Onda yetkerdik. Tamgalarını da aittik. Ne kadar zaman verdi, so kadar endi körsettik. Elbette onlarda da bar bizge ısaytan taypalar. Ну, былай айтып болмайды, что мы именно бұлар Ноғайман бір халық деп. Бұрын икон Алтын Орда болған, онда көп халық болған. Но именно біздің Ноғай халық Алтын Орданың халқы. А қазақ халық, әлбетте, олар Моғолстанда халқы, ішінде Чағатай государствында халқы. Біз енді біраз қосылғандар Алтын Ордадан кетіп, Янібек пен Керей әкеткен бір кесе халықты. Олар әлі үйкен жұзлары, орта жұзлары, кішке жұзларында әлбетте Ноғайда көп қосылған енді. Оны ясырып болмаймыз. Міне бүгінгі күнде сарайшықтың ақын айтқан заманда сарайшықтың қалған орнасқан жері әлбетте Қазақстан үкіметінде орнасқан. Неше бір жыл артта менің есімде онда икон құлықлар бардырлатаған еділер. Неге десең, сол сарайшық біздің мәдениетіміздің байлығы Ноғай ордасының оны өзегі орнасқан жерде шайылып барған суман бір яғы. Оны беркітіп, оны сақламаға да сондай ойларды Қазақстанда айтылған конференцияда көтерілген екен мемесімде сол беркітпе құлықлар, мемориал комплексін түзу деген құлықлар бардырладылар. Соны сақлар үшін қадейді бір құлықлар етілінеділер ме Қазақстанда? Оның ақынан айттылар ма? Елбетте біз оны көрдік. Енді мен ойлайтаным, ол қалай, яйық қалай юма болады. Бұрын юман яғады. Неге анда бұлай болып деген? Яйықтың жанында секерсу деген ерық болған. Секерсу. Жәнібек ханның анда суды толтырып, қызына көлет қызына тыншайма қайықта алтын қайықта жүзіп сонда жазып еттіріпті со көлді. Яйықтың жанында. Яйық па со көлді зат болған бір кесек ер суға перешейік деп айтайық орысша. Ноғайша тамақ деп айтайын. Бара-бара сол тамақты еріп яйықтың су бұяққа келіп екен. Со секер көлігі. Бұяқтан келгенде ол болады яғасына соғып Ноғайдың мезарлары болған жерді еуіп бастаған. И сонда сүйектер нелер біздің ата бабаларымыздың Ноғайлардың зат сүйектер нелер шығатын болған. Бізде бір неше көрдік, жүрегіміз ауырды. Әлі енді сол яғасын беріктіріп жатырлар қазақтар. Бетон құйып, аграда салып, әлі үйірі көп жуылмайды. Ну әлден де әлбетте көп құлықтар етілмей керек. Көрдік бұрынғы Ноғай мезарларды. Ана орысша айтсаң склепте етіп салынған екен. Ноғайдың керпішлеріне сиретіп қалдым мен. О былай дөрткіл үйіққа. И былай қарасаң былай бір-бірсіне салғанда әлбетте ол берік болып тұрады екен. Мынадай әлгі керпіштер дейді ол. Соңынан бір сыпай етіп салынған мезарлар. Соның ішіне салынатын болған сүйектер, өлген адамдар сүйектерін енді. Әлбетте жүрегіміз ауырды, жүрегіміз көбісімен көздеріміз ясланды. Бек елі болады екен. Екі сөз қосайын. Екі жылдың аяғында Астанада конференция болды сарайшықтың ақынан. Онда мені де шақырдылар. Иса Қапаевты шақырған. Иса бар болмады. Онда айттылар сарайшықты енді Ноғайлардың ақынан дұрысын айтса Ноғай деп айтпайдылар. Маған сөз бергенде мен айттым, біздің бас қаламыз болған неге айтпайсыз? Олар сарайшықты ЮНЕСКО-мен зерттеп сүйеді. Туристический мекке сүйеді. Онда басқа қайерден келіп, атқа туризм затлар шон үшін зәттеді. Сонда Атыраудың әкімі Нұрлан, фамилиясы Ноғаев. Ноғаев. О да сөйледі, бек ақылды дем. Мен біраз затымда бұзылды, Ноғайлардың ақына айтпағаннан соң. Бұл мені Россиядан бір 4-5 ученыйлар бар еді. Әлімлер Москвадан, Санкт-Петербургтан, олар мені көтерді, поддержат етті. Соң затпанда менің зат сұрыт карточка зәттеген заманда Нұрлан Ноғаев бақырады. Менің
Әлім Ноғайым қайда бір суретке түсейік деп, Сарайшықта Атырауда болғанда мен айтамын, ұмыттыңыз ба, ұмытпадым, ұмытпадым деп шақырады мені. Сонымен сол күндерде Сарайшықта болғанда, Атырауда болғанда, олардың университетінде конференция болды, международный конференция болды. Омаға да тілеген еділер, жазып, Ноғайлардың ақынан мен заттейім деп. Мен Едігенің ақынан, Едігенің ролі Алтын Орданың тарихында бек әру көрілер, студентлер, тонаушылар. Онда сіз қайтып көрсетпе шалыстыңыз, неге десеңіз, мені мен бір еларда Едігердің ақынан проект басылағамыз, біздің телевидениеде де Едігердің, біздің атақлы ата-бабамыз Едігердің ақынан айтқанда. Оны, әлбетте, ол шыңғызық болмағанын себеп, оны таққа салмаған үшін, ол бұлай айтқанда, таққа өз отырман үшін Сүйгін ханнарды салып, 20 жылдың бойында Сүйгін ханнарды тақтан түсіріп тұрған, сонда біздің ұлы белгілі адамымыз, соның ақынан әлбетте біз айтпаға да керек, біз ама басқа мемлекеттер бүтінде бізге жоқ, қазақ халқы Едігенің орны Алтын Ордада, оны білетілерім. Қайтып жолығадыларды, соға қайтып қарайдыларды. Мен еріспе сүймейділерім сол жерлерде. Олар ше ерісетілер. Сізге айттым ше, бірнеше жыл арияңда затта болдым мен. Көкшетауда, Абылай ханның конференциясы бірінші олардың ханы еді. Онда мен Ноғай қазақтың байланыслары докладымын сөйледім. Соң перерывта маған бір қазақ янасты, проректор, бір областы проректор. Мен де біздің интеллигенция отырғандар де айттым дей. Біз бәрімізді Ноғай деп айттым дей. Маған де бәрі атылды, сені сөйлейсің басуды. Мен айттым дей, бәрі епаста затта құры Ноғайлардың ақынан. Я қазақ деп айтпайды, я татар деп айтпайды. Мен де өйтіп айтқанда де олар тоқтап қалды дей. Қазақ, енді қазақтардың өзінің государствосы бар, біздің Ноғайлардың өзіңіз білесіз. Сіз біздің халқымызды бар майданларда, бар нелерде, қайда конференцияларда, форумларда нелерде атын айттырасыз. Сөйлегі заманда сіз көплеген кітаптардың авторлары, монографиялар, докторлық монографияларыңыз бүгінгі күнде заттың үстінен қол қойды, заттар шығарғас, міне біздің оқушылар сақлап тұрамыз. Әлбетте сіздің кітаптарыңызды әлімлік, ілімлік құлықтарыңызды сақлаймыз. Заттың үстінен қол қойдыңыз бүгінгі күнде. Сау болыңыз. Мен 15 кітап шығарғанмын, 400-ден артық статьялар. Асыл олардың аты Ноғайлардың ақынан. Мен сөйле, маған биылдан тұрып 2 жылға яңа тема берділер. Алғанмын Ноғайлардың, Ноғайлар, Северный Кавказ, Қырымның Ноғайлары, политике, орыслар, Россияман, Түркиядан 16-19 өмірге дейін. Мен былтыр октябрь айда Анкарада 18-ші түрк форум болды. Онда мен де болдым. Бірінші жолы мыңға жуық адам бар еді. Онда маған көп Ноғайлар WhatsApp-қа да жазды, былай келді Ноғайлар Анкарада көп Ноғайлар бар екен. Олар келді, жастар келді, бір қыз келді. Зихра Ерген деп Ноғайша сөйлейді. Маған звонит етеді. Сізге келмей арай, мен айтамын, сен любой заман келді маған, гостиница келіп, әрі сөйлеп. Соң мені затта Стамбулда встречать етті Ноғайлар, үлкен подполковник келді, сөйле отставкада, Нефтекум районынан Абылайым келді. Абылайым айтады, ақай дей, бізге дей Ноғайлармен затты, байланыстар бар дей, но бізге дей көп артистлер келеді дей, Ноғай артистлер дей. Олар келеді, кетеді. Бізге келсекен әлімлер. Бізге келсекен тарихшылар, бізге келсекен тілмен заниматься деген затлар, сөйлі дей, яслар дей, ұтып бар жатыр дей, сен Ноғай екенің, зат екенің дей. Мен біраз сүйіндім, маған Абылайым айтты, көп Ноғай яслар, Стамбулда яслар, тарих факультетті оқыдылар. Октябрь айда оларда сессия екен, олар келіп болмады, маған олар үлкен салам берділер, көрісерміз деп. Солай тіледілер. Мен биыл Алла айтса, жылдың ұзында Амасия барайықпын конференцияға. Онда мен бір историческая личностьтың ақынан Ноғай, оны пока көп адам білмейді. Мен алдыға барғым келмейді. Мен екі тезис бердім, екі страницаман. Олар қош көрді, мен сөйле доклад жазба керек пен. Алла айтса, соң сөйлерміз. Айтармын, жазармын. Сау болыңыз. Әлбетте, міне тарих заттан керекті бізге. Тарихта болғанда біз неге іздейімізді, неге білгіміз келеді. Әрбір адам өзінің біріншілей кім екенін білгісі келеді, өзінің тамырын білгісі келеді. Сотыма бүтіндей Ноғайлар. Ноғайлар арқадан арқаға үлкен нелер мен өздерінің тұқымын, руларын біліп тұрғандар. Оннан басқа тарих бізге керек
сулупты көріп, еткен затларды ата-бабаларымыз. Сонан өзімізге бүгінгі күнге келісілі. Қайда затларды етпе керек тұмыз? Не затқа таянма керек бізді? Сол затларды алмаға деп ойланамын мен. Бүгінгі күнде әлбетте Ноғай мүлет шашылған үшін әрбір регионда яшайды. Сөйлегі заманда сіз сыйлы қонақларымыз, бізге салуыңыз келгеніңізге екі регионның елшісі болып отырсыз. Мен сөйлегім сұрағым келеді ағаны. Ноғайлардың әлі міне екі регионда, Нефтекум районында, Ставрополь районында, Дағыстан республикасында әлігі яшау қадейді, әлігі сұраулар қадейді, қайтып яшайлар бүгінгі күнде біздің қоңысларымыз. Мен Мағачқалда яшаймын, Чечен ноғайымын, Терек ноғайымын. Өзіңіз, сіз білесіз, 90-шы жылдарда дау болды затта, біздегі ноғайлар бек шашылды, біз әру ерді яшай дедік біздің ноғайлар, біздегі герой бар еді. Сөйлі ясыларды оқойды, Грозинда да оқойды ноғай яслар, тарих факультетінде де оқойды. Сөйлі мен председатель государственной комиссии исторический факультетті, Грозинский университетті. Олар біздің ноғайларға мәне береді. Былтыр кітап шықты, мен бір мұшығыз профессорман. Ноғайлар Северокавказский историческом процессе деп Академия наук университет кітап шығарды ноғайлардың ақынан. Затлар әрі көрді. Бізде онда ноғайларға былай қарайдылар. Ну, конечно, дұрысын айтса, біздің ясыларға Чечняда бүгін перспектива жоқ. Шылковской районында 2-3 школада ноғайша жүртеділер, но кітаплар жоқ. Майкопта кітап алмасы күнде оларға айтқан 2 миллион деп. Кім алайық оны ноғай үшін? Сол үшін бек қиын болып тұр. Тіл сұрау, өткір сұрау болып тұр. А, міне Нефтекум районын алып қарағанда, әлбетте бізде сөйлеген заманда бір тарихшы, яда бір журналист болып қалмаймыз. Біз ямағатшылық яшауда да қатынасамыз, халқымыздың әлін қайсымызда білеміз, азуынан себеп. Нефтекум районында әлдер қайдейді? Ну, Нефтекумский районында бізде яман туы, халқымыз бек құлық сүйер халқ, әрекетшіл халқ. Тек со низаты қиын көп құлық районда жоқ, көп яслар кетеділер басқа ерге ішлемеге. Кетсе де елбетті қайтадылар, қайтып келеділер, үйлер саладылар. Тілден себеп айтайым, о бек үлкен проблема бізде. Тіл әрбір школды беріне зәреді ноғай тіл, әлі тоқтап тұры. О затты бізге шешпей керек. Сұрауды. Учебниклерді нелерді бәрсін дәрешет етпей керек. Әрбір ноғай школды, чтоб тіл, ноғай тіл берілсін. Әні сондай әліміз. Беруімізді кенеді яман немен құтылғым кемейді. Қадим ұратлар барды ноғайдың өрленуіне тілдің, міне өзіңіздің сезімлеріңіз қайдейді, көңіліңіз қайдейді. Біздің мүлетімізді келектегісі бар мұ қайты ойланасызды? Дада да бізде бір осал зат бар. Біз бірімізді бөлеміз. Мынау бізікі, анауы ана беттен деп алдан бері басқа мүлетлер бізге көріп айтадылар. Сіздер ертеден қалған сөздер бар. Сен ноғай, мен ноғай, біз бірімізге көмек етейік деген. Сол көрі біз бәрімізді бір-бірімізге қайда болсақ та, ярдам етпей шалсайық, тыпақ болайық, сау болыңыз. Сонда қосқым келеді, әлі сонда заман келді. Ноғайдың өзге ноғайға көмек етекісі жоқ. Соның үшін біздің халық бір болмай керек. Бір-бірсін сыйлап, бір-бірсіне көмек етіп, бөлмей. Анау мынадай ноғай, мынау мынадай ноғай, біз бәрімізді ноғай халқының балалары, біз бәрімізді бір халық, бір ноғай халық. Икон күшлі маданиятлы, икон күшлі тарихлы, біздің ноғайдай тарих біреуде де жоқ. Соның үшін сол өктемсініп, бір болайық ноғайым. Амин я Аллах. Сау болыңыз. Бек өктемлі бола ма неге десең, біздің мүлетте шүкір Құдайға әлімлерді, түрлі яқлардан әлімлі құлықшылары, ершылар бар яғымызды өрленеді. Емен бұғын ақ үйректің сізге сау болайтын кеді. Бізім келіп, бізім радио беруіміз деп ярасықлағаныңыз үшін радио тыңдаушылардың есіне саламын. Бұл бізде қонақта тарих ілімлерінің докторы, профессор, екеуіңізді айтқым келеді, ямағатшылық политикалық әрекетшілер белсенді әрбір ноғай мүлеттің, ол Даниил Қыдырниязов, Анвар Суынов. Сау болыңыз, бүгін келгеніңізге бек разымыз. Енді де сосындай жолығысылар бізді тез арада озарлар деп сенгіміз келеді. Бәлі радио тыңдаушылар, соныман тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруіміз соңына келді. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшы қуаңыз.